Елімізде еңбек қор адам, кәсіби маман, ең сыйлы адам болуы тиіс. Бұл туралы мемлекет басшысы өз жолдауында айтты. Қостанайда еңбек жолы аймақтық байқауы өтті. Түрлі салада ұзақ жылдар бойы жұмыс істеп, атаның жолы ұрпағына мұра болған әулеттерге құрмет көрсетіліп, жеңімпаздар марапатталды. 35 қатысушының ішінен 9 үміткер іріктеліп, республикалық кезеңге жолдама алды. Атаның жолы ұрпағына мұра болған, атаның ісін ізбасарлары ретінде жалғастырып келе жатқан еңбек әулеттері өңірімізде аз емес. Қамыстаудандағы Алтынсарина ауылындағы Жиенбаевтар отбасы мысалы. Жанұяның 11 мүшесінің бәрі қара жұмысшы. Бірі механизатор, бірі тракторшы, енді бірі сауыншы. Ал Ырсалды апа көп жылдар әр жерде істесе, қазіргі күні аспаз. Бір қарағанда түк қиындығы жоқ секілді. Жылы жерде дәмді ас, қарын әркез тоқ, бірақ олай емес. Күні бойы қазан ұшақтың жанында тікеннен тік тұрып, көптің көңілінен шығу оңай емес дейді. Көп жыл повар болып істедім. 22 жыл элеваторда істедім. ХПП-да разнорабочий болып. Қазір енді 2 жыл амандық болса пенсия қалды, енді сол столовыйда старший повар болып істеп жатырмын. Үш қызым бар, үш немерем бар. Өзім інілерім механизатор. Сонда біздің еңбегімізді, біздің істеген жұмысымызды бәрін биіктен көріп, бізді осылай сыйлап осындай бірінші орынға шығарған сол. Өте қуаныштымыз, бәріне рахмет айтамыз. Жұмыс болса табысты болады, табыс болса денсаулық болады, денсаулық болса бәрі болады. Байқауға қатысуға барлығы 35 өтінім түскен 3 номинациядан олар үздік еңбек әулеті, өндірістің үздік жас қызметкері, жұмысшы жастардың үздік тәлімгері, 9 үміткер сүрінбей өтті. Озып шыққандар республикалық кезеңге жолдама алды. Бұл байқау еңбек азаматтарына деген құрметті қалыптастырып, адал қызметкерлерді анықтайды. Біз қазір үздік еңбек адамдарын өңірлік кезеңде анықтап, марапаттаймыз. Айта кетейік, өндірістің үздік жас қызметкері номинациясының бірінші орын иегері өрт сөндіруші Анатолий Асқарұлы Исмағұлов Астанада өтетін республикалық кезеңге жолдама алды. Бүгінгі жеңімпаздарды құттықтаймын. Зор денсаулық, отбасында бақыт, еңбекте табыс тілеймін. Ал бірінші орынды жұмыс істейтін жастардың ең үздік тәлімгері Ольга Шубинок алды. Ол 40 жылға жуық мектеп табалдырығын алғаш аттаған балаларға білім беріп келеді. Талай шәкіртті тәрбиелеп, құрметке бөленген жан. Бәтима Туғанасова да осындай апаларын үлгі тұтып жүр. Ол да бала тәрбиесімен айналысады. Ерекше қажеттіліктері бар жеткіншектермен талмай еткен еңбегі бағаланды бұл күні. Біз жыл сайын Қазақстанда еңбек күнін атап өтеміз. Қазақстанда осы күнімен бірге еңбек жолы байқауы өткізіледі. Бұл байқауды үздік еңбек әулеттерін, жас қызметкерін, сосын жұмыс істейтін жастардың үздік тәлімгерін айқындайды. Байқау екі кезінде өткізіледі. Ол республикалық деңгейде және өңірлік деңгейде. Олардың әрқайсының өз ісіне деген адалдығы мен ұқыптылығы өзгелерге өнеге. Байқаудың мақсаты да осы. Ұрпақтар сабақтастығын сақтау, еңбек адамын құрметтеу. Республикалық кезең Астана қаласында өтеді. Назгүл Құдайбергенова, Темірлан Жамбылов, Қостанай телеарнасы.